Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы республика бойынша ислами діни білім беретін негізгі діни бірлік есептеледі. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мешіт жанындағы сауат ашу курстары арқылы, сонымен қатар медреселер, Нұр-Мүбарак университеті, қайырлар орталығы арқылы ресми түрде тіркеліп, ниет білдірген оқуға ықыласты болған діни дәріс алғысы келетін, тәлім алғысы келетіндерге арнайы жағдай жасалған оқу орындары арқылы тәлім береді. Бұл қарилар дайындау орталығы дегеніміз не? Баланың жастайынан Құранды толыққанды жаттап шығуына мүмкіндік жасалатын орталық. Бұл жерде жас ерекшелігі шектелмейді. Сол орталықтардың Қазақстан мұсылмандар діни басқармасындағы ресми 6 ғана. Яғни осы 6 ғана орталық болып бізге тиесілі, қалған орталықтар оған болса, бұл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қатысы жоқ екендігін біз мәлімдейміз. Ресми түрде Құран жаттау орталығы, қарилар орталығы ашылған. Бірінші осы Астананың іргесіндегі Қосшы дейтін ауылдағы Қауамеддин Әлитхани Әл-Фараби Әт-Түркістани дейтін ғалым атамыздың атыменен сол орталық ашылған. Екінші, бұл Шымкент қаласында Ықылас қарилар дайындау орталығы бар. Және де сол Түркістан облысында тағы да екі қарилар дайындау орталығы бар. Біреуі Кентау қаласында Балаби қари орталығы, және сол Кентау қаласына жақын жердегі Құсшы ата дейтін қарилар орталығы бар. Бұл енді осымен төртеу болған болса, бесіншісі Жамбыл облысында Қордай дейтін ауданда Қордай қарилар дайындау орталығы бар. Алтыншысы осы біздің іргеміздегі Көкшетау қаласы, сол Көкшетау қаласындағы Тілеулес қажы деп аталатын қарилар орталығы. Осы ресми түрде 6 ғана біздің қарилар орталығымыз бар. Балам қари болсын, медреседе оқып, діни білім алсын, тәрбие алсын, имандылық жолмен жүргісі келетін ата-ана болатын болса, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жергілікті облыстардағы бас имамдары, яки болмаса орталық мешіттері арқылы, аудандық мешіттер арқылы осы хабарларды алып, қай жерге оқуға болатындығын, қай жерде қандай оқу орын бар екендігін білуіне болады. Дәстүрлі ислам бойынша исламды насихаттау, оны жеткізу, ол жайында маман дайындау, оқу орын ашу құзыреті қазіргі таңда тек Қазақстан мұсылман діни басқармасының құзыретінде тұр. Өз бетінше ашып жұмыс жасау біздің жаңағы 2011 жылы қабылданған діни қызмет және діни бірлестер дейтін заңда ондай рұқсат берілмеген. Сондықтан да әр нәрсені заң аясында жасаған дұрыс болады.